Шымкенттегі Рысқұлов көшесінің Байтұрсынов, Дулати көшелерімен қиылысатын аралығы 45 күнге жабылады. Бұл шектеу Рысқұлов көшесінің жол айрық құрылысына байланысты жүзеге асады. Ал 15 қыркүйектен бастап Қонаев даңғылында көлік қозғалысы қалпына келеді. Бұл туралы Шымкент қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының басшысы бақ өкілдеріне баяндады. Bir jarım ayga josparlangan kurulus kezinde Baytursunov köşesinin Rıskulov Argınbek köşeleri arasındagı bölügü jeñil köliklerge bir jakta jürüwge gana arnalady. Koğamdık köliklerge şektew jok. Bul şektewlerdiñ barlygy Rıskulov Konaev jol ayrığı kurulusun ertirek ayaktawga bagıttalgan kestege say kele jatkan awkumdu kurulus ağımdagı jıldıñ 90 ayına deyin tolık ayaktalady. Joldardı kengeytu, balkilerdi koyu jumıstar jasawmız kerek. Sondan bizde jede uwakıt janyp atır. Nisan'da aynalı ötü için bizler Baytursun, Bayırkun, Jandos, Devletli, Tuyakbay, Bereke, Janibek, jana köşelerimen jüret. Kaz jana gana sizlerge körsettim. Misalı bu jerde uakça bürüngü Giperhaus, Baydibek biden, Dulatiga deyingi, Rıskulovka deyingi, Duksaroni kaytan bürüngü öz ornuna kelet. Sırazı bu jerde tüsünü kerek, mına jerdegi Baytursun köşesi, Rıskulovtan Argınbek karay, легковойлар, жеңіл автокөліктер жүреді да, Арғынбектен Рысқұловқа қарай жеңіл автокөліктердің жүруіне тыйым салынады уақытша. Бұл шектеулердің барлығы 1 тамыздан 15 қыркүйекке дейін халыққа түсіндіру ісіне полиция қызметкерлері де белсене атсалысады. Рысқұлов көшесінің 1 шақырымға жуық бөлігі жабылуына байланысты қоғамдық көліктердің қозғалысына да уақытша өзгертулер енгізіледі. 18 шағын ауданнан түзу жаңағы Самал базар бағытына жүретін бағыттар, ол 19-шы бағыт, 72-шы бағыт, 158-шы бағыт, 93-шы бағыт. Бұл бағыттардың қозғалысы балар, Рысқұлов, Бәйдібек би, Арғынбек, одан кейін Рысқұлов көшесі арқылы ұйымдастырылады. Ол жаңағы келіп, Рысқұлов көшесімен келіп, оңға бұрылып, Бәйдібек биге түсіп, одан кейін Арғынбек көшесі арқылы қайтып Байтұрсынов көшесіне түсіп, Рысқұловқа шығып кететін болады. Жаңа әуежай терминалына кіреберіс автомобиль жолының құрылысына байланысты жаңа жолмен Шалқар көл көшесінің қиылысында шектеу болады. Ондағы жедел мөлтек ауданына қатынау сауда логистикалық орталыққа баратын жол арқылы ұйымдастырылады. Бұл шектеу тамыз айының 1 мен 20 аралығында болады. Сонымен қатар Ташенов көшесінде жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Бұл жол құрылысын көшені ішінара жабумен тамыз айының аяғына дейін бітіру көзделген. Кенжехан Дүйсенбір, Улан Рүстем, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.